Баршаңызға сәлем. Сіздермен бірге Керекті Дерек каналының жүргізушісі Тәттігүл. Менің каналымды жоғалтып алмау үшін төмендегі подписаться деген қызыл жазуды басып, колокольчикті қосып қойыңыздар. Әр жаңа шыққан видеом туралы YouTube сіздерге уведомление жіберіп отыратын болады. Бүгін сіздермен Хо'опонопоно деген жаңа әдіс арқылы әдісті бөліскім келеді. Бұл Хо'опонопоно деген сөз грек тілінен аударғанда дұрыс жасау деген мағынаны білдіреді. Яғни сделать правильно. Бұл әдістің көмегі өте зор. Өзім бұл әдісті 4 жылдан бері пайдаланып келе жатырмын. Егер сіздің айналаңыздағы адамдарға, жақындарыңызға қандай да бір ренішіңіз болса, өкпе-назыңыз болса, сіз іштей кешіре аласыз. Және сіз осы 4 қана сөзді айта отырып, сіз айналаңызға жағымды аура қалыптастырасыз. Адамдардың сізге деген ойы жақсы жаққа өзгеретін болады. Бұл әдісті, бұл 4 сөзден ғана тұратын әдіс, ешқандай жазатын жаңағыдай блокнот, қалам ештеңе керек емес. Арнайы айдың туғаны, не болмаса айдың толғаны, ондай сәтті күтпейміз. Кез келген уақытта, жүрегіміз жараланса, біздің қазақтың көңілі айтады ғой, бір атым насыбайдан қалады деп, біз көңілшек халық болғаннан кейін тез ренжіп қаламыз. Бірақ жақсы адамның ашуы шай орамал кепкенше дейді. Тез ашуланып, тез қайтып, яғни сөйтетін жағдайлар болады ғой, әрине. Міне сондай кезде барлық өкпе-назды сыртқа шығарып, қоршаған ортаңызды тазартқыңыз келсе, очищение дейді. Міне осы әдісті пайдаланыңыздар. Бұл әдісті орыс тілінде де айтуға болады, қазақ тілінде де айтуға болады. Ол үшін өзіңізге ыңғайлы жағдайда отырыңыз. Біреу мүмкін қалай аяғын көтеріп отырады, не болмаса жаңағыдай басын түсіріп отырады, басын тік ұстап отырады деген сияқты, қолдарын түсіріп отырады, не болмаса тік отырады деген сияқты ыңғайлы жағдайда отырып, көзіңізді жұмып, жаңағы сізді ренжіткен, не болмаса сіз ренжіген сол бір объектті көз алдарыңызға елестетесіздер. Жаңағы оқиға болсын, субъект болсын, соны көз алдарыңызға елестетіп, сосын жаңағыдай іштей қайталайсыздар. Ең бірінші практиковать ететін адамға, яғни өз өмірінде қолдануды бастаған адамдарға осы әдісті 7 минуттан, одан 5 минуттан, 6 минут, 4 минут, 3 минут, 2 минут, 1 минут деп, солай уақытын азайтып, осы әдістерді жасауға болады. Ол үшін қалай жасаймыз? Мысалы, мен бұл әдісті күн сайын қолданамын деп айта алмаймын. Бір қатты бір қиналған сәтте ғана, қатты бір, және де әсіресе енді бір өз тәжірибемнен айтайын, жаңа өздеріңіздің бастықтарыңыз, мысалы бастықтарыңыз шақырып жатыр деген кезінде, мысалы бастықтарыңыз сізге жаңағыдай жаман көзқараста болмау үшін, сізге жаңағыдай қалай айтсам екен, сіз туралы жаман ойда болмау үшін, яғни осы жаңағы сөздерді айтсақ болады. Бұл сөздер өте жақсы сөздер. Бұны барлық адам айтса, бұл сөздерді, біздің айналамыз жақсы болып, жақсы жаққа өзгеретін еді. Көзді жұмып айтасыз: мен сізді жақсы көремін, өтінемін, өкінемін, кешірші, сізге алғысым шексіз. Мен сізді жақсы көремін, өтінемін, өкінемін, кешірші, сізге алғысым шексіз. Не болмаса, өзіңнің жаңағы достарыңа, таныс адамдарыңа ренжісіп қалсаңыздар, бұл өте жақсы әдіс, себебі сіз барлық жағдайды өз қолыңызға аласыз. Айтады ғой, ең бірінші кешірім сұраған адам нағыз мұсылман кісі, өзінің қателігін мойындаған адам, сондай бір жақсы иманды адам дейді. Міне сондықтан да сіздің кінәңіз болсын болмасын, бәрібір барлық жағдайды өз мойныңызға алып, шын жүректен кешірім сұрауыңыз керек. Бұл айналдырған 4 қана сөзде
өкіну де бар, өтіну де бар, кешіру де бар, алғыс айту да бар, және махаббат та бар. Сезім, жақсы көру, иә. Ол махаббат деген ер адамға ғана емес, ата-анаңа, досыңа, иә, кез келген адамға деген жақсы көру сезімі. Міне осы орыс тілінде де айтуға болады. Я люблю тебя, я люблю тебя, я благодарю тебя, прости меня, мне очень жаль, извини меня. Міне осылай айтуға да болады. Егер сіз орыс тілінде ойлап, орыс тілінде көп сөйлесетін болсаңыз, ал егер қазақ тілін көп қолдансаңыз, қазақ тілінде айтсаңыз болады. Енді қалай ыңғайлы солай айтуға болады. Бұл әдіс өте эффективный, иә, орысша айтқанда өте бір сондай жақсы әдістердің бірі. Осы әдісті шын қиналғанда қолданып, иә, өмірлеріңізге пайдалансаңыздар жақсы болады. Даже бір Аллаға осылай айтсаңыздар да болады, жүректен. Даже кейде ешкімге ренжімесеңіздер де, жүрген жеріңізде ішіңізден, көлікте отырғанда, жаңағыдай, автобуста отырғанда, қайда жүрсеңіз де, қонақта отырғанда, отырған жеріңізді, айналаңызды жаман негативтен тазарту үшін міне осы сөздерді айтсақ болады. Дәл қазір көріп отырсаңыз, соңына дейін, онда сізде отырып, көзіңізді жұмып, мен сізді жақсы көремін, өтінемін, өкінемін, кешірші, мен сізге алғысым шексіз, не болмаса, мен сені жақсы көремін, өтінем, өкінем, кешірші, мен сені жақсы көрем, менің саған айтар алғысым шексіз, деп осы 4 сөзді қайталап айтсаңыздар болады. Егер осы өмірлеріңізде пайдаланып жатсаңыздар, төменде пікір қалдырып, өз ойларыңызбен бөлісіңіздер, және де осы видеоның соңына дейін көрсеңіздер, өз есімдеріңізді және қай қаладан, қай облыс, қай район деген сияқты сол тұрақты мекендеріңізді жазып жіберсеңіздер, осы Қазақстанның қандай қалалары, қай облысы менің видеоларымды көп қарайды екен, соны білгім келеді, сіздермен жақынырақ танысқым келеді. Менің WhatsApp номерім бар, сол WhatsAppқа шығып сұрақ қоюларыңызға болады. Жеке өмірлік сабақтарым деген шағын курсым бар, 5000 теңге ғана тұрады. Соны сатып алып, өмірлік құндылыққа, өмірлік ұрпақтан ұрпағыңызға жеткізіп отыратын сондай сабақтарды алуға шақырамын. Рахмет, сау болыңыздар.